толып көрініп тұрады міне. Мына есіктер болса жабылмай қалды. Асап көріп мына жақтан таштаған. Мына арқалы, арқасы қарағалы. Абдулахит Байназаровта Қарауақ айылындағы қошыналары сияқты өле 15-ші июндағы селден жауырқап, алигіше қорғасын тазалауды. Сел сулары жашаған үйіне шейін кіріп, пайдалы шөгіп жатып тұр. Су қаптаған бөлмелерін тазалағанымен батқағылайдағы деле құрғай елек. Тұрақ жайының дуалдарынан да жарақалар кеткен. Өкімет басшысы айылымызға келіп қалғандықтан арыз мұңымды айтқанымен ұққан адам болмады дейді. Әрге шоғылышқа бардық, ана маған сөз дейді, өзім талашып алып сөзді айттым, шындай шындай біздің үйіміз шындай болды. Десем губернаторымыз баш болып өзі айтып отырады, мен көріп келдім, үйіңіз нормально тұрмайды дейді. Ұшыны көріп, біліп тұрып, онша немеге барбаш керек еді. Келіп тұр, ошол премьер-министрге айтып отырады, үйіңіз нормально тұрмайды дейді. Баткен облысына 2 күндік іш сапарыменен келген премьер-министр Қарауақ айылында 49 үйді сел қаптаса да, бірде жашаушылардан қабар алыпты. Әлемі жергілікті билік күн сайын қабар алғанымен көңіл бұрыла елек. Учурда үйіңізге кіруден қауіптеніп, балдарыңыз менен ашық аспан астында түнеп жатабыз дешет тұрғындар. Премьер-министр Лейлеке барып тұрып, МЧС ол су қаптағандарды барып көріп келіп тұр, бізге келіп тұр, біздің су қаптаған жерге қарап қадам басқан жоқ та. Баштап жерге келеді деп мынау жерге немелерін алып келіп, плакаттарын іліп қойып, азыр келеді деп 1-2 сағаттан кейін қайтып жүктеп кетті. Неге десе границаға жақын екен, тұра албайбыз қорқып. Шу селден бері ле келіп, жардан береміз. Деле дейді, бір жардам қылғанын мен беріш керек тезірақ, бұл мынай жашауды біз қанып жашаймыз деп, мына үйлер көріп тұрсаңыз жарақсыз. Кірішке болмайды да, шарт жоқ та вообще. Облыстық әкімшілік премьер-министр іш сапарында жаратылыш қырсықтарын алдын алуға басым жасағандығын білдірді. Аның ішінде жауырқаған үйбілерді қауіпсіз жайға көшіру бойынша трансформация мәселесін шешіп беруін уағдалаған. Ошол эле учурда тургундарды турак жайларын камсыздандыруудан өткөрүүгө чакырганын билдирди. Өкмөт башчы аймактагы жерлерди трансформация маселеси чечилерин белгилеп, ошондой эле калыбына келтирүү жумуштарын ыкчам аяктоону жана элге баягы камсыздандыруу, турак жайларды камсыздандыруу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, өзгөчө кырдаалдардан калкты сактоо, ошондой эле алдын алуу чараларын жүргүзүүнү тийиштүү жетекчилерге тапшырды. Көчө кырдаалдар министрлиги тарабынан селдин зыяндарын жоюу боюнча аракеттер жүрүп, короо жайларды тазалашкан. Облус боюнча жалпы 300 үйгө сел суулары кирип, зыян келтирген. Атайын корутундуга ылайык эң кооптуу жана жашоого такыр жараксыз делип азырынча 8 турак жай аныкталган. Бирок Карабак айылындагы бир да үйгө мындай корутунду чыккан эмес. Эки айдын ичинде бизге 100-гө жакын, бул жолу менен 100-гө жакын үй жабыртатты. Жабыртатканда булар эң кооптуу үйлөрдөн биздин бириден бири максатыбыз эң кооптуу жектен кооптуу жайга алып чыгыш керек болду. Ошонун негизинде биздин министрликтин тарабынан 8 үйгө департамент тарабынан кортунду болду. 49 элге жакын үйлөр полный болгон. Фасадан болгон эме да? Пайдалы таш. Үстүнөн ашып эле кеткен. Кидеде 70 см деңгээлде суу акты да. Үйге кирип кеткен, ол таксалары жийип же оңой турган болот. Анан ого киришке мүмкүн эмес, өзү МЧС айтып кирбегиле дейт. 15-ci июндагы селден улам Баткен облусунун Кадамжай, Баткен жана Лейлек райондорунда өзгөчө кырдаалдар режими киргизилген. Учурда материалдык чыгымдар атайын комиссия тарабынан иликтенүүдө. Нургазы Жайнаков, Айзерек Айдаралиева, 7-канал, Баткен.